тоқсаныншы жылдарға дейін әрине мынау 2000 жылдардың басына дейін биліктің тарапынан сондай қудалау тәуелсіз газеттерді қысым сондай қатты болған жоқ. Ол біртіндеп елдегі авторитарлық жағдай ушыққан сайын, күшейген сайын тәуелсіз бақтардың жабылуы жиіледі. Мәселен, сол кездерде ғасырдың басында шығып тұрған, қазір сол кездегі эпоха деген, апта деген газеттер болды. Свобода слова жабылды. Тағы да бірнеше көптеген газеттер. Енді олардың тарихы да қысқа болды. Ақыры олар жабылды. Ал негізінде мынау Қазақстанның газет нарығында тарихы бар, біраз қалыптасып қалған бір екі үш басылым ғана қалды. Қазіргі біріншіден жабатындай газет қалған жоқ ешқандай. Мысалы, аймақтарда бірен-саран газеттер бар шығар, бірақ олардың барлығы көпшілігі қазір мен білетінім, тәуелсіз газеттің көпшілігі қазір жергілікті билікпен болсын, орталық билікпен болсын, тіл табысуға тырысып, жаңа сол 50-50 деген сияқты жағдайда шығаруға тырысады. Ал таза мысалы үшін дат сияқты тәуелсіз тұрғыдағы газет бірек үшеу ғана қалған шығар. Менде білмеймін деді осы даттан басқа таза өзінің редакциялық саясатын ұстанған газеттің қалғанын білмеймін. Тәуелсіз бақтардың 2010-дан кейін күрт жабылудың ең басты себебі Қазақстан ОБСЕ-ға төрағалық еткеннен кейін тәуелсіз баққа біріншіден қысым көбейді. Оған дейін мынау ОБСЕ-нің төрағалығының алдында мынау халықаралық институттарға Қазақстанның демократиялық жаңағы адами кейіптегі бейнесін көрсету үшін ондай қысымдар болған жоқ. Бұл біріншіден деп ойлаймын. Екіншіден мына 10 жылдардан бері қарай Қазақстанда коммуникациялық технология дамыды ғой. Одан кейін мынау айфондар шыға бастады, интернет технология дамыды. Соған байланысты тәуелсіз бақтардың тираждары түсе бастады. Әсіресе мынау қағазда шығатын газеттердің, қағаз нұсқада шығатын басылымдардың. Оның үстіне мына елдегі экономикалық жағдай да қиындай бастады. Қазір мәселен біздің мысалы бір ғана дат газетінің бір аптада шығатын нөміріне бізге қазіргі мәселен қағаз қымбаттады. Қағаз қазір Ресей мен Ирандағы жағдай қиындаған сайын, соғыс Украинамен соғыс болғаннан кейін кезеңде бұрын 200 тоннасы 240 мың болып тұрған қағаз қазір 300 мың үстіне шықты. Тәуелсіз бақтарға қолдау болмағаннан кейін әрине олар өз мүмкіндіктерімен шығып жатқандықтан әрине экономикалық тұрғыда жағдайлар қиындады. Одан кейін жаңағы ОБСЕ-ға төрағалық етіп кеткеннен кейін, яғни қазақша айтқанда судан өткенше қызыңды алайын, судан өткеннен кейін қызыңды ұрайын деген принцип болды ғой біздің билікте. Содан кейін сол төрағалықтан кейін тәуелсіз бақтарды қысым жаңағы жабу, қудалау көбейді.
сонда мүмкіндіктері барлар жаңағы қалды да, ал қалғандары біртіндеп жабыла бастады. Оның үстіне жаңағы мен айтып кеткендей, газет нұсқасында, қағаз нұсқасында шығатын басылымдар қалды да, олардың көпшілігі тағы да интернет нұсқаға көшіп кетті. Біраз газеттер қазір интернет нұсқада шығады. Сондықтан бұл жерде енді Қазақстанда тәуелсіз басылымдардың жабуына бірнеше жағдайдың әсері бар ғой. Оның үстіне кейінгі кезде тәуелсіз бақтарды қудалау да күшейді. Жаңадан ашылған, әлі тарихы жоқ бақтар, басылымдар, олар мына қазақстандық нарықтың жағдайында күн көру қиындады. Соған байланысты енді оның көптеген аспектілері бар оның бәрін енді айта беретіндей. Ең бастысы сонымен бірге мынау мемлекеттік баққа жаңағы мемлекеттік тапсырыс тұрғысында көмектер көрсетіледі. Осындай жағдайда олармен конкуренцияға түсу мүмкін емес. Олар мемлекеттік тендер алады. Ал енді тәуелсіз бақтардың жағдайы белгілі. Бұған 2010 жылға дейін, мәселен, тәуелсіз басылымдар халықаралық институттардан гранттар алып тұратын. Ол гранттардың бәрі қазір қысқарды. Саяси тұрғыдағы басылымдарға тіпті гранттар берілмейді қазір. Мәселен, біз соңғы рет грантты 2008 жылы алдық. Юсайттан алдық. Одан кейін грант алып көрген жоқпыз. Біз тек қана, мәселен, дат газеті қазіргі нарықтың жағдайында, нарықтың жаңа базардан не сатасың, не түсет, сонымен ғана күн көріп жатқан жағдай бар. Жалпы мынау тәуелсіз баспасөз деген дүние, бұл тәуелсіз қоғамнан бөлек дами алмайды. Қоғам қандай болса, баспасөз сондай. Мәселен, қазіргі қудалау көріп жатқан заманда, мәселен, тәуелсіз саясаткерлер қудаланып жатқан жағдайда біраз абақтыда отыр, біраз қамауда отыр, мысалы, жаңағы Жанболат Мамайлар отыр, жаңағы Таяуда тағы да 2-3 адам азамат сотталды. Анау Марғұлан Боранбаев, анау Намазбаев, данат. Сол сияқты жігіттер қудаланып жатқан кезде мен ойламаймын, елде тәуелсіз бақтың дамуына бір жақсы жағдай бар деп ойламаймын. Өйткені біріншіден елдің өзі қазіргі жағдайдағы экономикалық жағдай қиын. Нарықта жаңағы қағаз да қиын, қымбаттады. Тасымал қымбат. Қазір мәселен біз тіпті қазір пойызбен тасымалдаудың өзінен қазір бас тартып жатқан жағдайымыз бар. Өйткені ол пойызбен тасымалдау да қымбаттап бара жатыр. Сондықтан егер елдегі қоғамдағы, мемлекеттегі мынау саяси жағдай кішкене жылымық пайда болмаса, және тәуелсіз басылымға мына қоғамның бір қозғаушы күші ретінде биліктің тарапынан болсын, әлде бір қоғамдық институттар тарапынан көмек жәрдем болмайтын болса, жағдай осындай осы қалпында қала береді деп